Баршаңызға сәлем, менің каналыма қош келдіңіздер, менің есімім Гүлназ. Бүгін сіздерме пинетке туфельке тоқып беренетін боламыз. Ол үшін біздерге ек түсті жіп, кручок және де қайша қажет болады. Менде розовый түсті ярнар джинс, 55% хлопок, 45% полиакрил, 50 граммда 160 метр және 100% хлопок жіп. Ақ түспен авеска жасайтын боламыз, ал розовый түспен пинеткедің өзін тоқып беренетін боламыз. Және 2 миллиметрлік крючок пинеткедің өзін тоқуға, және 1-25 миллиметрлік крючок авеска жасауға. Және біздерге пинеткедің табаны қажет болады. Бұл пинеткедің табаны тоқылу мен каналымда бар, сілтемесін описания қалдыратын боламын. Пинеткедің табанын екі табанын бірге тоқып аласыздар да, сонан кейін пинеткеді тоқуды бастайсыздар. Видеоны қарамас бұрын достар, менің каналыма тіркеліп, видеоға лайк басып, комментария қалдыруды ұмытпаңыздар. Пинеткеді табанын тоқуғаннан кейін, жібімізді қимаймыз, арқарай тоқиымыз. 3 воздушный петля, жібті крючокқа алиямыз. Алдыңғы артқы бетіне қарай кіргіземіз крючогымызды. Артқы бетіне кіргізіп, алдыңғы бетіне шығарамыз. Келесі петлянің алдыңғы бетінен артқы бетіне қарай өткіземіз. Екі осылайша столбик снакетін тоқиымыз. Бұл әдісті біздер пинетке клубника, бусинка мен және де басқа да пинеткілерді тоққан кезде қолданған болатынбыз. Мінекей крючогымызды артқы бетінен алдыңғы бетіне қарай, алдыңғы бетінен артқы бетіне қарай өткіземіз. Артқы бетінен алдыңғы бетіне қарай, онан кейін петляның алдыңғы бетінен артқы бетіне қарай өткіземіз. Мінекей осылайша біздер әрбір петляға бір столбик снакетімнен тоқып шығамыз. Осылайша айналдыра тоқып шығамыз. Өзіміз тоқып шығайық. Үшінші воздушный петлямен біріктіріп, қатарды аяқтаймыз. Келесі қатар тоқимыз. 3 воздушный петля. Келесі петляға столбик снакетім. Онан кейінгі петляға столбик снакетім. Келесі петляға столбик снакетім. Яғни бұл қатарды әрбір петляға бір столбик снакетімнен тоқимыз. Кейін осылайша әрбір петляға бір столбик снакетімен тоқып, қатарды аяқтаймыз. Өзіміз осы қатарды тоқып шығайық. Қатарды үшінші воздушный петлямен біріктіріп, аяқтайтын боламыз. Келесі үшінші қатарды тоқимыз. 3 воздушный петля. Ары қарай 15 столбик снакетімен тоқимыз. 3-еу, 4-еу, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 15, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 15.
Арқарай, енді оны ортасынан қысқартып тоқайтын боламыз. Яғни, жібімізді крючок қолямыз. Келесі петля крючогымызды кіргізіп, жіптіліп шығарамыз. Жіптіліп, алдыңғы екі петляны өткіземіз. Жіпті крючок қолып, келесі петля крючогымызды кіргізіп, жіптіліп шығарамыз да, екі петлядан өткіземіз. Крючогымызды үш петля, жіпті крючок қолып, үш петлядан өткіземіз. Неке біздер екі столбектен бір столбек сына кетім шығардығы. Арқары осылайша 10, яғни 10 столбек сына кетім тұқыемз, яғни қысқартылған кезде бізде 10 столбек сына кетім болу керек. Барлығы сонда біздер 20 столбектен 10 столбек шығаратын боламыз. Екеуі. Неке осылайша арқарай тоқиымыз, яғни 6 рет жасайтын боламыз. 6-10 жасаймыз осылай. Өзіміз осылай тоқып шығайық. Барлығы 10 столбек болу керек қысқартылған кезде. Неке мен қысқартып шықтым. 10 столбек болды. Енді арқарай қатарды столбек сына кетім мен тоқып шығатын боламыз. Яғни әрбір петляға бір столбек сына кетімнен тоқып шығамыз. Өзіміз тоқып шығайық. Столбек сына кетім әрбір петляға бір столбек сына кетімнен. Неге қатар тоқып алдық? Енді арқарай 4-ші қатар тоқиымыз. 3 воздушный петля. 1, 2, 3. Келесі петляға столбек сына кетім. Яғни біздер 14 столбек сына кетім тоқиымыз. 14 столбек сына кетім. Бізде мына қысқартқан 2 петляның жанындағы петля. Міне, осы жерге дейін тоқиымыз. Екі, үш, төрт, бес, алты, жеті, сегіз, тоғыз. 11, 12, 13, 14. Енді тағы қысқартатын боламыз. 1. Екі, үш, төрт, алты. Окей, 6 рет қысқарттық. Енді келесі петлядан бастап столбек сына кетім тоқиымыз. Әр қарай әрбір петляға столбек сына кетімнен тоқып шығамыз. Солайша қатарды аяқтаймыз. Өзіміз тоқып шығайық. Неке қатар тоқып алдық. Енді келесі қатар тоқиымыз. Ол үшін біріктіру арқылы
5 столбик алдыға біріктіреміз. 2, 3, 4, 5. 3 воздушный петля. Өзімізге қаратып айналдырып аламыз да. Енді арқарай 27 столбик сынайкетім тоқиымыз. 2, 3, 4, 5, 6, 7, сегіз, неге осылайша 27 столбик сынайкетім тоқиымыз. Өзіміз тоқып шығайық. Неге тоқ алдық, енді өзімізге қаратып аламыз да. Бірінші петляға крючомыз кіріп, столбик сынайкеті, екі воздушный петля. Бұл бізде бір столбик сынайкетімді алмастырады. Арқарай, әрбір петляға бір столбик сынайкетімден тоқып шығамыз. Барлығы 28 столбик сынайкеті. Окей, осылайша тоқып шығамыз. Өзіміз тоқып шығайық. Окей, қатар тоқып алдым. Енді 20 воздушный петля тоқиымыз. 20 столбик сын, 20 воздушный петля, кешіріңіздер. Онан кейін 3-ші воздушный петляға крючомызды кіргізіп, столбик сынайкетім тоқиымыз. 2 воздушный петля, 2 воздушный петляны тастаймыз да. Онан кейін петляға столбик сынайкетім. Онан кейін петляға столбик сынайкетім. 2 воздушный петля. Келесі 2 воздушный петляны тастап, онан кейінгі петлядан бастап, столбик сынайкетім тоқиымыз. Әрбір петляға столбик сынайкетім. Соңғы петля столбик сынайкетім. Енді мына шетке біріктіреміз да. Қатарда аяқтаймыз. Жібімізді қиып тастаймыз. Түйеміз.
нәжіпті жасырып қоямыз. Неке біздер пинеткемізді тоқып шықтық. Енді пинеткетің табанын, нәшеттің және де нәшеттің барлығын рачешекпен обвязка жасап шығамыз. Рачешекпен обвязка жасалуды барлықтарыңыз біледі деген ойдамын. Өйткені біздер обвязканы рачешекпен тоқыма бұйымдар шапка, пинетке тоққан кезде жасап жүрмізе. Крючогымызды біздер артқы петляға кіргіземіз. Ке осылайша ақ жіппен жасап жатырмын, және де крючок 1,25 мм крючокпен жасап жатырмын обвязканы. Неге осылайша біздер обвязканы жасап шығамыз. Осылайша табанын айналдыра тоқып шығамыз, обвязка жасап шығамыз рачешекпен, және де мына шетті де осылайша обвязка жасап шығамыз. Өзіміз осы рачешекпен обвязканы жасап шығайық. Неге мен обвязка жасап шықтым рачешекпен? Енді біздер нашетке түймені тігеміз, және де мынадай гүлді нашетке тігеміз. Гүлдің ортасына мынадай моншақты тігіп қадайды боламыз. Осылайша жасаймыз. Бұл бізде пинеткидің оң аяғы. Енді сол аяғын тоқуымыз қажет. Сол аяғын тоқу үшін біздер 5 қатарға дейін туры осылай тоқиымыз да. 6-шы қатар тоқыдың кезде 5 қатар тоқып болдық қой. 5 қатар тоқып болдық. Онан кейін 20 воздушный петля тоқып, мына жақта тоқиымыз да, сонан кейін барып 6-шы қатар тоқып шығамыз. Неге мен тоқыдым? 5 воздушный петля, 5 қатар тоқып болғаннан кейін 6-шы қатарда бірінші 20 воздушный петля тоқып, онан кейін мына шеттің тоқиымыз да, ары қарай 6-шы қатар тоқып шығамыз. Неге осылайша жасайтын боламыз. Сонан кейін мана айтқандай, мына гүлді бусинкамен и түймені мына шетке тігіп шығатын боламыз. Мен мына жіппен тігетін боламын. Қазір мен тігіп алайын, сонан кейін сіздерге көрсететін боламын. Неге мен барлығын тігіп алдым. Нәтижесінде осындай әдемі пинетке тоқып шықтық. Сіздерге видео сабақ ұнады деген ойдамын. Егер де видеоны соңына дейін қараған болсаңыздар, видеоға лайк басып, достарыңызбен бөлісіңіздер. Қандай да бір сұрақтарыңыз, пікірлеріңіз болса, комментарияға қалдыра кетіңіздер. Сіздердің әрбір жазған комментарияларыңызды оқимын. Және сұрақтарыңызға әрқашан жауап беремін. Келесі сабағымызда осы пинеткеге комплект ретінде повязка тоқып үйренетін боламыз. Сол сабақты жіберіп алмас үшін менің каналыма тіркеліп, қоңырау шалына басып қойыңыздар. Келесі сабағымызда кездескенше, сау болыңыздар.